Бізді тамашалап отырған барша сұлуға таң қайырлы болсын. Әдеттегідей, үйде өзіңіз жасауға болатын жеңіл әрі әдемі шаш үлгісін Динара ханым көрсетеді. Бастайық. Бірге қайталаймыз ғой. 3 минутта жасауға болады дейді. Шашты жаямыз. Шашты жаям. Жоғар жағын бөлек алып аламыз, былай. Төменге қарай аламыз, е? Төменге қарай аламыз, аха. Көп алып қойған жоқпын ба? Жоқ, болады. Одан кейін бұны кішкене қаттырақ байлаймыз. Қалың резинкамен Қалың байлаймыз. резинкамен. Бұның қазір үстінмен шашпен жабамыз. Бұл резинка көрінбей қалатын болады. Байладық. Одан кейін астыңға екеуін аламыз, екіге бөлеміз. Қалған шашты, ой, менде аз қалыпты. Ештеңе қылмай. Қалған шашты Екіге бөлесің. бөлдім. Сосын оны жоғарға. Одан кейін андай кішкентай резинкамен байлаймыз, екеуін қосып. Бірақ қысып байламаймыз. Бостау қыламыз, е? Қатты бостауда емес, средний. Байладық. Сосын Одан кейін осыны алып, сәл былай бұрамыз. бұрамыз. Астынан, бұрамыз да астыңғы қалдырған хвостикті ішінен алып шығамыз. Астындағы шашты Жоғарға көтересің. екіге бөліп, Екіге бөліп, жоғарға байлайсың. жоғарға байладық. Сосын оны будық. Сосын Енді қолыңды астына саласың. астына Жоқ. Я, соны бұрасың енді. Былай бұрасың. былай бұрай. Соны шығарасың бері қарай. Бинго! Я. Енді астындағы шашты тартасың, қысасың, мына бос болып тұрған. Енді дұрыс болды. Тағы да қысын. Әркімнің шашы структурасы әртүрлі, кішкене. Менікі сусып тұратыны бар. Сұйық болған шашы. Бірақ мына резинка сәл бек. Осындай әдемі хвостик болады. Болды, е? Бітті. Тамаша. 3 минуттық. 3 минутқа да жетпеген сияқты. Қолымыз жаттықса. Резинкені көрсетпей, көрген адамға мынаны қалай жасаған деп ой қалдыратындай ерекше шаш үлгісі болған сияқты. Бұл шаш үлгісін әдемі кештерге әдемілеуге де болады. Жаңағындай төбесінен начос салуға болады, кішкене мәжіне локон сүруге болады. Болмаса шаштың ұшына локон жасауға болады. Сонда кәдімгідей кешке әдемі күрделі прическа болып шығады. Көп рахмет сізге. Әдемі шаш үлгісімен әдемі күнде жолығайық. Сау болыңыздар.